Қазақстанда бүгіннен бастап тағы да 7 жол ақылы болды. Енді Нұрсұлтан Павлодар, Шымкент, Ташкент, Шучинск, Көкшетау, Қапшағай, Талдықорған, Шымкент, Тараз, Тараз, Қайнар, Шымкент, Қызылорда бағытындағы тас жолдармен жүргіңіз келсе, онда ақша төлеуіңіз керек. Осы бағыттағы жолдар 1 қазаннан бері тестік режимде жұмыс істеген еді. Ал ақылы жолға жүргізушілердің көңілі тола ма? Өмір Серікбекұлы сұрап көрді. Қазақстан бойынша осындай пункттен күніне мыңдаған көлік өтеді. Жүріп өткен жолыңыз үшін ақы төлеуіңіз міндетті. Алайда жүргізушілер тақтайдай тегіс деген жолдың сапасы сын көтермейді, қар жауса кейбір бөліктері мүлде тазаланбайтынын айтады. Аптасына 2-3 күн жүреміз, жол нашар ба. Қарда кейде тазаланады, кейде тазаланбайды. Мысалы, Шелекке қарай жүретін жол нашар. Енді перебалдығына тазалайды, қалған жолды тазаламайды. Тазаланады, істелінеді. Нормально бәрі. Ал Қазавтожол компаниясының мамандары жолдың сапасы сын көтермейді дегенмен келіспейді. Бізге берген жазбаша жауапта орнатылған жарық диодты катафот жол жиегіндегі қоршау мен жол белгілерінің саны ғана жазылған. Сонымен қатар қардан тазалау үшін қанша техника қолданылатыны көрсетілген. Қыс кезінде бір ғана Қапшағай Талдықорған бағытындағы жолды тазартуға 5 бірлік автогрейдерлер, 2 тиегіш, 9 құмшашқыш және 1 бульдозер жұмылдырылған. Ал ақылы жолмен жүргеніңіз үшін төлемнің 20 түрі бар екен. Тіпті шлагбаумда кезекте тұрмас үшін мемлекеттік нөмір арқылы автоматты түрде ақша төлеуде қарастырылған. Жүргізушілер, қара жолға жауапты компания ақшаны тез алуды емес, жолды қардан дер кезінде тазартуды қолға алса екен дейді. Өмір Серікбекұлы, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы. Келі эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.